Біз қазір Жібек жолы ауылында мүсінші Болатбек Салаевтың шеберханасындамыз. Ол ірілі ұсақты 40-қа жоқ мүсіннің авторы. 3 жасынан осы өнерді серік қылған қол алтын азаматпен жақынырақ таныссақ. Қас шебердің қолынан шыққан жұмыстары көрген адамды таңдай қақтырмай қоймайды. Болатбек Салаев бойдағы туа біткен дарынды кәсіби біліммен ұштастырып жетілдірдім дейді. Бүгінде оның туындыларына еліміздің түкпір-түкпірінен тапсырыс берушілер жетерлік. Міне көріп тұрғаныңыздай, қазіргі жасап отқан мүсініміз балықтар деп аталады. Бұл қазір стекопластик материалдан құйып шығарылған. Қазіргі жұмысымыз, біздің жасап отқан жұмысымыз, бұны тазалап жатырмыз, антаработка жасап жатырмыз, артық жерден алып тастаймыз, қосамыз. Ешімі қолдарында қазір балық болады, бұл балықшының образы. Осындай әр мүсінге кем дегенде бір жарым ай уақыт кететін көрінеді. Ал көлемді күрделі композицияларға 3 айдан аса тынбай еңбектенуге тура келеді екен. Сәйкесінше бағасы да әртүрлі. Мысалы біз көбінесе екі материал қолданамыз да. Біреуі пластик, біреуі қоладан. Пластик материалының бағасы шамамен 5 миллионнан 20-25 миллион шамасында болады. Ал қоланың бағасы 30 миллионнан бастап 100 миллионның шамасында болады. Бірақ енді бұл жерде көп астана ақшаның көп бөлігі жұмысына кетеді, материалына көп кетеді, шығынына көп кетеді негізі. Шебер әр туындысын мейлінше шынайы жасап, оны өзінің де өзгенің де көңілінен шығатындай етуге тырысады. Десе де бұл саланың да өз қызықтары бар екен. Батырдың тұлғасын жасаған кезде заказ берушілер өзінің түрін или әкесінің түрін қоя салшы деген жағдайлар болады. Бірақ біз оны жаңағыдай батыр зерттеп, оның характер болмысын зерттеп, біз оның түрін жасауға тырысамыз. Болатбек Салаев бүгінде республикаға кеңінен танылып келеді. Болашақта өзге мемлекеттерден ұсыныс түссе, тәжірибе алмасып көруге қарсы емес. Бірақ ол жақтарда тек шеберлігімді шыңдаймын. Қазақ мүсін жасау өнерінің дамуына үлесімді қосу басты мақсатым дейді ол. Менің арманым осы Қазақстанға болашақта өзімнің қолтаңымды қалыптастыратындай, өзімнің почеркім бар бір мүсін орнатсам деген ойым бар. Яғни ол қандай мүсін болсын, мейлі батыр болсын, мейлі әйел адам болсын, мейлі ана болсын, мына жұмысты қараған кезде Болатбектің мүсінін айтатындай бір үлкен дәрежелі мүсін шығарғым келеді. Айта кетейік, Болатбек Салаев жасаған мүсіндер жуырда елордаға, Тараз қаласы мен Маңғыстау облыстарына қойылады. Шебер болашақта тапсырыстардан бөлек жеке шығармашылық жұмыстарды да қолға алмақ.